Барынша тараттық. Сіздер де әдемі өнерлеріңізді көрсеттіңіздер Аязтай мен Ақшақарға. Енді жаңа әдемі әнімізбен, сәнімізбен ортаға кіріп келдік. Енді Ақшақардың да өнері бар, әудейін өнері бар, иә. Сондықтан бұл кісі ұлағатты ұстаз әрі ұлы жүздің қызы дегендей. Сондықтан осы әдемі әнмен, сәнмен келіп отырған Гүлмира Шаяхмет қыздарымызға бір кезек берсек. Бір нөмір бар, айтасың ба, болмаса қайтасың ба? Айтсын, иә, бір әні бар. Е, Айтсын, қошемет. Айтсын. Қазір қошемет ұрайық, шапалақ, шапалақ, кәнекей. Сіздердің құрметтеріңізге «Туысқандар» деген әнді қабыл алыңыздар. Туыстықтарыңыз ажырамасын, бірлікте, тірлікте болыңыздар. «Туысқандар» әні. Саңғылдар әулеті жасасын. Ата. Ана өлең шумақтарын айта бересің ғой, басқа әңгімелеріңді.